Не болды? Сотка шұқылай бермей, құры бар, жұмыс істе. Біз ғана жұмыс істей береміз ба? Походу, бізге қарап тұр. Е, не болды, тесіліп қарап тұрсың? Құры бар, ұйықта, а то өзім ұйықтатып жіберемін сені қазір. Че там, сотка шұқылап демалып жатырсың ба? Дұрыс демалса, өлдің ба жұмыс істеп? Отырған жеріңде осылай қалпында шақ деп ұрсаң да, е. Ұра алмай жүрсің ба мені? Болды, болды, қалжың ғой. Қой, ерте жатайық, азанда жұмысқа бару керек. Ту, нервімді көтеріп, мен түк болмаса келген айтам бар ғой. Кет, бар, жерге жат. Не болды, не? Е, ұйықтайын да, азанда ертең жұмысқа бару керек, түсіндің ба? Кетші, бар. Кетпеймін, өзің кет, бар. Мен осы жерде жатамын, түсіндің ба? Сол керек саған, түсіндің ба? Жерге жат, бар. Жатпаймын, өзің жат, түсіндің ба? Маған үй тіршілігін жасайтын жігіттер ұнайды деп қояды. А так қолымыздан бәрі келеді. Ыдыс аяқты да жуамыз, үйді жинап тастаймын қазір. Так, мына жақ таза, шаңын сүртіп тастадым, мына жақ таза, таза. Родной, оказывается, қыздарға бар ғой, үй тіршілігін жасай алатын жігіттер ұнайды екен ғой, прикинь. Тамақты деп пісіре аламыз, а так қолымыздан бәрі келеді. Любой қыз сынады, а так бізге деген. Блин, жұмыстан кешігіп бара жатырмын. Е, тұршы жолдан, шапкасы асығып ұрсатын болды ғой. Оп, е, құрсыншы, бармаймын жұмысқа, больничный ала саламын. Мынау бойдақ бар ғой, қаным ішті конкретно ше, уже шаршатты адам да. Басына шауып бара жатыр ма, қуа бастады мынау конкретно бар ғой, біртүрлі болып кетті че то. Білмеймін, бірдеңе істеу керек мына бойдақтармен.